Мен Максим Горький атындағы орта мектебінің 10 А сынып оқушысы Наурызбай Кәусар қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай өткізіліп жатқан ақынның өлеңдерін мәнерлеп оқу эстафетасын Калпе орта мектебіне жолдаймын. Поэзия, мені мен егізбедің, сен мені сезесің бе, неге іздедім? Алауратқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасымнан да. Сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиек пен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан. Сені іздедім жадырау жабығыстан, сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан, түршігу күрсінуден, жүрегіңнен іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттерден іздедім сағаттан да. Сені іздедім, іздеймін, тағат бар ма? Сені маған, сені маған егіз ғып жаратқан ба?